Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев Наурызбай ауданындағы төтенше жағдайда көргеннен кейін артынша аудан халқымен кездесуге барды. Таңнан бері халықты әбігерге түсірген Қарғалы өзені қазір бір қалыпта ағуда. Еш алаңдауға негіз жоқ деді шаһар басшысы. Өзен қалыпты жағдайда секундына 20 текше метрге дейін су жібере алады. Қазіргі уақытта су ағыны секундына 4,186 кубті құрап отыр. Арнайы қызмет орындары қауіпті аймақты бақылауларына алған. Бақытжан Сағынтаев тұрғындармен кездесу барысында елді сабырлық танытуға шақырды. Хабар келді, сол хабарды алғаннан кейін мен көңілім кішкене орнына түсіп, өздеріңізге келіп отырмын. Ана көлден ағып шығып атқан су тоқтады. Енді келе жатқан су, келіп атқан су, қазіргі сол өз ағып шыққан су 22 шақырым ғой. Сені артық ағып келіп жатыр. Визуально ана платинаның үстінен қараған кезде судың көлемі төмен басылып жатырғаны көрініп тұр. Енді бір шамалы уақыттан кейін бәрі ағып өтсе, онда сен бәрі дұрыс болып, тағы да бір ала сақтап қалды енді деп тілейміз енді.